Ол әңгімесін бастады. Маралдың мен тұратын пәтерге қарсы орналасқан жалдамалы екі бөлмелі тетя Машаның пәтеріне көшіп келгендеріне бірнеше ай өтіп, жасымыздың шамаластығына қарамай, бұлай ашық сырласып отырғанымыз бірінші рет. Ол өз өмірінен сыр шертті. 5 жыл бірге оқығанда егіз қозыдай бірге жүріп, күйіп-сүйіп қосылған Бекжігітпен 10 жыл бірге өмір сүріп, дүниеге екі сәби әкелгенмен, дәм тұзымыз жараспай ажырасып кеттік. Бұрын ешкімді менсінбей, махаббат деген адам өмірінде бір-ақ рет оянатын сезім деген ұстанымның жетегінде жүрген мен, жолым болмағаннан кейін бетім әбден қайтып қалды. Махаббат атты теңізге жұбыммен шомылуға үлкен әзірлікпен келген мен өмірдің үлкен соққысын алдым. Өмірде мен үшін Бекжігіттен басқа жігіт те, еркек атаулы да болмайтындай еді. Сөйткен жұбайлық өмір мен сүргендей болса, өмірден еркексіз өтейін дегенмін. Сондықтан болар, еркек деген сөзді естісем болды, бір жабайы хайуанның атын естіп, көз алдыма қорқынышты бейнелер келетіндей. Түр басым келіскен, өз ісіме пысық әйел болған соң ба, әйтеуір үйленемін, маған күйеуге шық, балаларың әке орнына әке болам дегендер де, я болмаса ойнап күлейік, өмір деген ертең-ақ бір күндей болмай өте шығады, өкініп қаласың деп пәлсапа соғатындар да кездесті. Жұмысым банкте болғандықтан ба, жұмыстан да алдымыздан өтетін адамдардың көбі еркектер еді. Қонақтық пен туған күн кештерінде немесе мейрамдағы отырыстарда біреулердің тұла бойымды бастан аяқ көзімен тітіп, я еркек көзімен сынай қарағанын сезсем, сол жерден сылтау айтып, тезірек жылыстап кетіп қалуға тырысамын. Осылай балалар деп жұмыс істеп жүргенімде күйеуіммен ажырасқаныма да зу етіп 4 жыл өте шығыпты. Жасым 35-ке толғанмен, маған 26-28-ден артық бермейді. Уақыт бәріне емші деген шын екен. Күйеуімнен көрген қорлығым ұмытыла бастады. Түн баласы азапқа түсе бастадым. Әсіресе махаббат, еркек пен әйел қатынасы туралы кітаптар оқып, телевизордан түнгі сеанстарды көрсем, төсегімде қырық аунап ұйықтай алмаймын. Өмір бойы әкеммен тұрып, оған тас қорғандай арқа сүйеп келген шешем де мені күйеусіз өліп қалатындай көріп, әйел 40 шырақты деген, бір шырағың сөнсе, басқасы бар, бетіңнің әрі бар да, сенімді біреуді тауып ал, айналаңда жігіттер шыбындай үймелеп жүр, балалар саған қолбайлау болмайды, өзім бағып өсірем деп шыбынша үймелегендердің екі-үшеуінің жақсы жақтарын жеткізіп, тек мен тиген жағдайда қиналмай-ақ түзеліп кететін кемшіліктерін айтып, жілікше шаға бастайды. Бір балаға зар болып жүрген дос келіншегім Қарашаш та: «Жоқ, бекзаданы күткенің жетер, жерге түссеңші, ана жынды байсымағың басыңды ешкімге қарамайтындай дуалап қойған ғой», — дейді. Жігіттермен әзілдесіп, ашық жарқын отырамын. Одан әріге бара алмаймын. Одан әріге бару үшін басты бір нәрсе жетпейді. Ең аяғы жан тәнім мен дене құрылысымды қайта жасап шығу қажет сияқты. Төсек жайлы ойласам, көңілім құлазып сала береді. Менің жанымды кім түсінсін? Ең жақын адамдарым да түсінбейді деп оңашада күрсінемін. Менің де ойнап күлгім келеді. Бір рет жолым болмады деп өзімді әйел ретінде жерлеп тастамай, сүйгім келген, сүйікті болғым келген. Біреудің сүйіктісі болсам, еркек құшағында ләззат алып, оған да ләззат беріп, денем балқып жатса ғой, шіркін, дегенмін. Күйеуіммен алғаш қосылғанда ұзындығы 3 метр, ені 2 метр пәтерде уақыттың қалай өткенін білмей, жан тәніміз қосылып, бір адамға айналып, жан ләззатымен тән ләззатына тоймай, күннің қалай атып, кештің қалай батқанын білмеуші едік. Бір бірімізге керек нәрсе екіншіміздің бойымыздан табылатын. Еркек пен әйел қатынасының әліппесі бір бөлек те, ол туралы терең әңгіме бір бөлек екен. Еркек пен әйел қатынасы туралы терең әңгіме дегеннің өзі де өмірде кездесетін нәрселердің жартысын да толық суреттеп, жеткізіп бере алмайды екен. Неге біздің мектептің жоғарғы кластарында жұбайлық өмірге үйретпейді екен деймін. Кішкентайымыздан тамақ ішуге, киім киюге, үсті басымызды таза ұстауға, оқуға, жұмыс істеуге үйретеді. Ал адамға ең керек нәрсе — жұбайлық өмірге, еркек пен әйел қатынасына үйретпейді. Тіпті тыйым салынған нәрсе секілді. Сұрасаң, біреулері әлі саған ерте десе, екіншілері ол әркімнің жеке салатын дара соқпағы дейді. Ол соқпақты әркім өзінше салады. Ол ғылым болса, оны әркім өзінше оқып үйренеді. Біреуі кітаптан, біреуі көшеден, біреудің айтқанынан. Оған дағдыланатындар да біреуі жабайы түріне, біреуі әдемісіне, Біреуі ерте, біреуі кеш үйренеді екен. Өз соқпағын табамын деп адасып, қателесіп жатқандар қаншама. Менің қолымда билік болса, күйеулерімен тату-тәтті тұрып жатқандарды да, 20 жастағы әйелдерді де бір бөлек, 30-дағыларын бір бөлек, 40-тағыларын бір бөлек үйретіп оқытса, тәжірибе алмасса, туындаған сұрақтарға бірге жауап берсе, көп мәселе шешілер еді. Еркек пен әйел арасындағы түсінбеушіліктер болмас еді, ажырасулар да аз болар еді. Балалар әкелері бола тұра тірі жетім атанбас еді деп ойлаймын. Көп проблема түсіністікпен, түсіне алмаудан, түсініскісі келмегендіктен туындайды емес пе? Жеңгенің, әпкенің, ененің ақыл кеңестерімен шектеліп қалмау керек. Себебі бір үйдің, бір ауылдың әйелдеріне ұят көрінетін нәрсе екінші үй мен екінші ауылдың әйелдеріне ұят емес, қалыпты жағдай болып көрінуі мүмкін. Бұл мәселеге де кеңірек, бір ауыл не бір облыстың шекарасында емес, одан да кеңірек қарау керек секілді. Менің күйеуіммен ажырасып кетуіме себеп, мен оны 5 жыл бойы қаншалықты сүйсем, 10 жыл бірге тұрған уақыт ішінде жақын біле келе соншалықты жек көріп кеткенмін. Біздер кездесіп бірге қыдырып жүрген кезімізде ол маған тек жақсы жағынан көрінуге тырысқан. Мен де оны тек жақсы жағынан көруге тырысыппын. Ал екінші себеп арамызда еркек пен әйел арасындағы гармонияның, яғни үйлесімділіктің жоқтығынан да еді. Онымен төсекте әйелі болғандықтан амалсыздан жұбайлық міндетімді өтеу үшін жатамын. Ол өз қызығымен өзі болып жатқанда, мен оның бір қажет затының міндетін атқарып, ештеңеге араласпай, жұмысын қашан бітіреді екен, тез бітірсе екен деп жататынмын. Кейде тезірек ұйықтап қалса екен деп үй шаруасын істеп жүріп аламын. Бірақ ол ұйықтамайды. Оның айтуынша, артық энергияларын шығарып алмай ұйқысы келмейді екен. Одан қалса түнде де, таңертең де мазалайтынын қайтерсің. Дүниеге бірінші сәбиім келгеннен кейін төсек мәселесі маған тозақ секілді көрінді. Еркек десе артынан төсек мәселесі қылтиятынын білетін маған біреуді тауып алу қайдан. Еркектердің бірі жақсы көретінін, үйленгісі келетінін айтса, кейбірі мені тоқал ретінде алып, бөлек отау жасайтынын, ақшадан да басқасынан да кемдік көрмейтінімді айтып шаршады. Соңынан кейбіреуі неткен салқын әйелсің деп теріс айналса, күдер үзбеген кейбіреулері 3-4 жыл осылай тып-тыныш етегіңе намаз оқып жүресің бе деп, дені сау, өзі сұлу әйел әншейін ішкі мұңын сыртқа шығармай жасырады да деп аяушылық білдіргендей болады. Өмір, табиғат заңы өз дегенін істетеді ме, әлде өзімдей дос құрбыларымның сөзі қамшы болды ма, мен біреуді іздеуге бел шеше кірістім. Үйленемін дегендердің бірімен бірінші рет төсектес болып едім, ертесіне ол мені меншіктеп алып, мен сені ұнатамын, төсекте де ұнайсың, үстіңе бір түсті көйлектер киіп жүр, мен көйлектеріңнің полоскасын да, клеткасын да ұнатпаймын деді. Менің қандай түсті көйлектерді ұнататынымды сұраған да жоқ, оның үстіне бір түсті көйлектерін әкеліп тастағандай сөйледі. Оны осыдан кейін ұнатпайтынымды да, төсекте де ұнамайтынын айтқан жоқпын, тек қош бол, енді хабарласпа дедім. Енді үйленемін дегендерді қойып, олар мені меншігіндегі заттай көретін секілді, тіпті олардың талғамымен киінуді де талап етпек. Ал мен өз басымның ерікті болғанын қалаймын. Ойнап күлейік дейтіндерді көрейік дедім. Олардың бірі Әбекең ресторанға барамыз, әдемі киініп отыр, алып кетемін деген соң барымды киіп шыққанда ол нағыз қыз жібектің өзі болыпсың ғой деп ризашылығын жасыра алмаған. Қымбат шетелдік машинасымен бір ресторанға апарды, онда шу көп екен, музыкасы да кілең орысша деп екіншісіне апарды. Әбекеңнің де танымайтын кісісі жоқ екен, мұнда да алғашқы ресторандағыдай біреулермен жапырласып амандасып жатыр. Онда қымбаттығына қарамай тамақ мәзірі мәз емес екен деп, ақыры ортаңқол кафеге отырдық. Бірнеше жұма онымен дружить етіп жүріп төсектес болғанда, 40-қа толмаған кәсіпкер жігітке сезім де, әйел де керек емес, тек сұлуын ақсүйері не екінші әйелі бар деген атақ қана керек екенін түсініп, онымен де бір жола қоштастым. Шыбынша үймелегендердің ішіндегі екеуінен көңілім қалған үшінші бойдақ ажырасқан еркектен мен не үшін керекпін, байы жоқ әйел болған соң коллекция үшін керекпін бе деп төтесінен сұрадым. Ол да жігіт екен, мәймөңкелемей бірден тура жауабынан шалқамнан түсе жаздадым. Мен секстің әр түрімен айналысқым келеді. Видеолардан көргендерді істеп көрсем деймін. Еркек пен әйел төсекте бір-бірінің қалағанын істеуге әзір болса ғана төсек қатынасының мәні ашылады деді. Мен мұндай пікірге келіспейтіндіктен эксперименттерге бара алмайтынымды білдірдім. Еркек пен әйелді төсек қатынасына апаратын жол меніңше өз-өзінен еш әзірліксіз оянған сезімнен кейін табиғи түрде пайда болуы керек сияқты. Сөйтіп аз уақыт ішінде үш еркектің атын сызып тастап, Жақсы еркектер әйелдерінің қасында ешкімге қажеті жоқ, жаман еркектің маған да қажеті жоқ деп өзімнің интимдік өміріме мораторий жариялап, алаңсыз тірлігіме кірістім. Тіпті еркек, жігіт дегенді бойымнан да, ойымнан да өшірген секілді едім. Енді тек бар ойым жұмыста болады, карьера жасаймын деп бекіндім. Бірақ бәрі Құдайдың қолында деген рас екен. Жылы күздің жексенбісі еді. Балаларды мамама апарып тастап, үйді әктеуге кіріскенмін. Кешқұрым әрең бітіріп, қатты шаршап тұрсам да моншаға баруым керек болды. Оның кешкі сағат 10-ға дейін істейтінін білемін. Әрі үйден алыс болмаған соң, әрі кір денеме таза киім киемін бе деп, сол күйі кір киіммен бара салдым. Үстімде әктен ағал-жағал болған кофта, төменгі жағымда трико шалбар, басымда кепештеп байлаған көнетоз ақ орамал. Моншаға келіп, ентігіп ішке енсем, кезекте бірталай адам отыр екен. Моншаның бірнеше жеке кабиналы душы бар. Соған билет алып, мен де бос орынға жайғастым. Қарсы бетте 4-5 еркек кезекте отыр. Үстімдегі лас киіммен ыңғайсызданып төмен қарап отырсам да, біреудің мені бақылап отырған көзқарасын сездім. Неге екенін қайдам, сірә, лас киімнен ұялған болуым керек. Бұл не қылған адам деп басымды көтеріп қарауға да батылым жетпеді. Ішімнен өзіме ренжіп, әншейінде аттылыға жол жаюға сөз бермейтін өжеттігім қайда кеткен деймін. Кезегім келгенде ешкімге көз салмастан душқа кіріп кеттім. Рахаттанып душқа тиесілі 45 минут шомылып, шашымды сәл кептіріп, есік алдына шықсам, түн тастай қараңғы екен. Кісі аяғы басылған көше қорқынышты. Көзімді қараңғыға сәл үйретіп алып, бір аялдамадай жердегі үйіме асықтым. Қатты шаршағандықтан ба, әлде көше асфальтының ойдым-ойдым жері кінәлі ме, бір кезде сол аяғым кілт етіп оңбай құлап түстім. Көзімнен жас ыршып кетті. Қараңғыда ешкім көрмеді деп қуансам да, екінші жағынан тұра алмағаным жақсы емес еді. 1-2 минутта басыма сан түрлі ойлар келді. Ешкім білмей жатып қалсам қайтемін, біреулер ұрынса қайтемін деп уайымдадым. Бар күшімді жинап тұра беріп едім, жан даусым шығып кетті. Осыдан соң жақын жердегі аялдамадан біреудің сұлбасын маған қарай бет алғанын байқадым. Бойымды қорқыныш биледі. Жақындай бере тартып келе жатқан темекісін аяғымен басып өшірді. Өзімше намыстанып түк болмағандай бір аяғыма бар күшімді салып тұра беріп едім, қозғалмаңыз деген ақырын болса да нық әмірлі дауыс естілді. Не ойларымды білмей, айналамды қолыммен сипалап, тас іздедім. Не болса да қорғанып бақпақпын. Жақындаған ол менің ойымды түсінгендей, қорықпаңыз, сол аяғыңыз ғой, қане, оған күш салмай салып тұрып көріңізші деп мені демеп тұрғыза бастады. Бүкіл жан дүниеммен оның бет жүзін көрмесем де, бұл адамның моншадағы кезекте мені көзімен бағып сынай қарап отырған еркек екенін сездім. Қалай қолтығымнан демесе де, менің жүре алмайтыныма көзі жетті ғой деймін. Тұратын жерімді сұрап алып, қол дорбасын маған ұстатып, мойнымнан мықтап ұстап ал деді де көтеріп алды. Өзімді ет жеңді болмасам да, біраз салмағым бар деп есептейтін мен, басқа шара жоқтықтан ба, әлде маған бейтаныс жанның аяқ астынан келген қамқорлығы ұнады ма, айтқанын кетпедім. Ол алқына дем алып адымдап жүріп келеді. Өз ойларыммен алысып келе жатқанымда, енді қалай қарай жүреміз деген дауыс естілді. Дауысы бар ғой, ондай дауысты естісең, айналаңның бәрінде бей-жай, мамыражай тірлік орнай қалғандай әсер етеді. Адамның даусының соншалықты әсер ететінін бірінші рет көріп тұрмын. Бір аялдамадай жерге көтеріліп келген адамның алдында енді мен ыңғайсыздандым. Үйге кіріңіз, шай ішіп кетіңіз деп бір жағынан аурудан, бір жағы ол сөздерді әншейін тек бергі жағымнан сыпайылық сақтап айтқаным үшін өзімнен өзім ұялып зорлана күлімсіредім. Ішімнен қайдағы шай деймін. Үй іші астан-кестең. Мұрын жарған әк иісі маған ұнағанымен оған ұнамауы мүмкін. Бойым бейтаныс жанға үйренейін деді ме, енді мен оған зер сала қарадым. 43-45-тегі бойы еңгезердей тіп-тік еркек. Көздері адамға біртүрлі мұңды қарайды. Көзқарасы адамды тереңіне тартып әкететіндей. Тек бетінің көлемді жерін ала орналасқан мұрны да өзіне жарасымды. Істеген жақсылығы үшін рахмет айтып, ақша немесе бір шөлмек арақ ұстатып, үйден шығарып салу керек деп ойладым. Менің жалғыз екенімді білсе, кетпей отырып алса қайтемін. Тағы ойына не келерін кім білсін деп ойладым. Жақсылығыңыз үшін рахмет. Менен қайтпаса, Құдайдан қайтсын. Сигарет аларсыз деп 1000 теңге ақша ұсындым. Оған тәуірлеу арақ не импортқа шығатын 5 жұлдызды Қазақстан коньягі келетінін білемін. Ол болса жақсылықты Құдай үшін, я ақша үшін жасаған жоқпын деп дүңк ете қалды. Одан кейін үй ішін барлап үлгерсе керек, жалғыз болсаң мен ешқайда кетпеймін деді. Шошып кетіп, о не дегеніңіз, қайтыңыз, үйіңізге қайтыңыз деп едім. Сені бұндай күйде жалғыз тастауға болмайды. 1-2 сағаттан кейін не болатынын кім біледі деп қосып қойды. Менің бір әкем бе, ағам ба секілді өзі. Аты Досбол екен. Қорықсам да сыр бермеуге тырыстым. Қозғала алмай отырмын. Менің айтуыммен ол залдағы диванға өзіне төсек салып, маған балалардың бөлмесіне салып берді. Еңбектеп жүріп, жастық астына үйдегі ең үлкен өткір пышақты жасырдым. Сол күні ол таң атқанша қасымда болды. Өзі ештеңе сұраған жоқ. Менің сұрақтарыма қысқаша жауап берді. Бірақ өзінің жеке басы мен жанұясы туралы ештеңе айтпады. Менің қарсылығыма қарамай, аяғыма камфорның майын өз қолымен жағып берді. Сіңірі созылған ғой, 2-3 күн қозғалмай ештеңе етпейді, бірақ рентгенге түсіп тексеру артық етпейді деді. Мені таңдандырғаны оның маған әйел деп қарамағаны еді. Оған мен сәл-пәл ренжіп те қалғандай болдым. Иә ағам, иә інім секілді. Таң атқанша қасымда туысымдай отырып шықты да, таңертең көршімді шақырып беріп, сау бол, енді құлама деп жай ғана шығып кетті. Ішімнен импотент деп ойладым. Сол себепті маған қауіпсіз көрінді. Кетіп бара жатқан оның артынан келіп тұрыңыз деп айғайлап үлгердім. Маған кездескен не мен білетін еркектермен салыстырғанда өзіме сол импотент деген теңеуім дұрыс секілді болды. Менің есімде оның мұңды көзқарасы мен бөтен бір көрген әйел жақын туысына жасағандай жақсылығы ғана қалды. Иә, сосын шамасы 4-5 аялдамадай жерде тұратынын айтқан есімде. Арада бірнеше айдай уақыт өтті. Балаларымды мамама апарып, дос қызымның туған күніне барғалы жатқанмын. Бұл уақытта тағы да бір шыбын үймелегеннің атын сызып үлгердім. Есік қоңырауы қағылғанға ашсам, моншадағы танысым Досбол екен. Жұмыс бабымен ұзақ уақыт іссапарда болыпты. Аяқ астынан батылданып туған күнге бірге барайық дедім. Жанұясы туралы ештеңе айтпаса да, әлде бір ішкі түйсік арқылы әйелсіз тұратынын сезгенмін. Оның үстіне істеген жақсылығы да менің тарапымнан өтеусіз қалған. Бармаймын, аяғың жазылды ма, мүмкін бір жерге барып отырармыз дегем. Тек жағдайыңды білейін деп келдім деп қайтуға жиналды. Мен аяқ астынан не шайтан түрткенін білмеймін. Дос қызыма көрші үйден телефон соғып, бара алмайтынымды айттым да, онымен бірге баруға келістім. Кафеге бардық. Ол ақ арақ ішіп отырды. Мен өзіме қызу 11-12 градустан аспайтын қызыл қою тәтті шие шарабын алдырдым. Әр нәрсені бір айтып көңілді отырдық. Одан үйге келіп шай іштік, музыка қойып биледік. Маған онымен бірге болу ұнайтын секілді. Бір кезде ол, Марал, бір жерге барып демалайық деді. Демалайық дегенді қалай түсінуге болады, демалып отырған жоқпыз ба деп ұсынысына сұрақпен жауап бердім. Нені меңзеп тұрғанын ішім сезіп тұр, бірақ мойындағым келмейді. Сен бәрін түсініп тұрсың ғой, Марал. Өтірік айту, өтірік қылымсу қолыңнан келмейді. Ол сенің табиғатыңа жат. Ал түсінбей тұрсаң айтайын. Сендей қылықты әйелдің қасында өзіңді ұстау өте қиын. Сенімен төсекте бірге болғым келеді деді нықтап. Мәссаған деп ойладым іштей. Ал керек болса, мен оған еркек секілді қарамап едім. Алыс бір туысым секілді есімде қалған. Өткендегі істеген жақсылығым бұлдап тұрғаны ма деп ойлап үлгердім. Ойыма келгенді асығыс айта бастадым. Сізбен бе? Мен сізді сүймеймін. Сіз де мені сүймейсіз. Мен сізді бар болғаны екінші рет қана көріп отырмын дедім тамағым құрғап. Иә, сүймеймін, ол туралы ойлаған да жоқпын, бірақ сенімен бірге болғым келеді. Мұндай тілек дейсің бе, құштарлық дейсің бе, маған келмегеніне көп болып еді. Ал сенің менімен бірге болғың келетінін көзің, жан тәнің бәрі айтып тұр, тек аузың ғана басқаша сөйлеп тұр. Адамдардың аузынан шыққандарының 90% өтірік. Сенің айтып тұрған сөздерің сол 90%-дың ішіне кіреді деді. Жақсы психолог қой мынауың. Жанымда арпалысқан ашу ыза ма, кеудемде көтерілген әлде бір толқындарды баспақ болып ішімнен нахал дедім де, оның айтқандарына мән бермеген болып, музыканы ауыстырып бұрыла беріп едім, ол артымнан келіп тұр екен. Бетпе-бет келіп қалдым. Ыстық дем өртеп барады. Тап басып айта алмаймын. Әйтеуір бойында әйелді еліктірердей күш бар. Ол құшақтай алып ерніме жабысты. Тұла бойым тоқ жүріп өткендей дір ете қалды. Әйел деген 35 жаста да 18-дегідей күй кешеді деп ойладым. Аздан кейін ыстық пеш қасында отырғандай сезініп, көздерім жұмылып, аяқтарым басудан қалып, буындарымның былқ-сылқ етіп, ырқымнан шығып бара жатқанын аңғардым. Екеуміз де бір-бірімізді сүймейміз. Сонда қалай төсекте бірге болмақшымыз деген ой санамды жаулап алды. Алдындағы еркектер ең болмағанда мені сүйетін секілді еді. Олардың біреуі ұзақ, біреуі қысқа уақыт сездіріп жүретін. Ал мынау болса тас төбемнен түсіргендей сүймеймін, ол туралы ойлаған да жоқпын дейді ғой. Ал керек болса, Секстің еркек пен әйелдің арасындағы ең болмағанда бір жақты сезімнің соңғы шегі деп есептейтін маған бұл қылықтарымыз өте ерсі көрінгенмен, маған неге жағып бара жатқанын білмеймін. Жан тәніме билігімді жүргізуден де қалып бара жатқан соң, мейлі, құдай бір өзі кешірсін деп, бір көптен аңсаған ләззаттың құшағына батып бара жаттым. Ол мені соғыссыз алған жауындай, сол жеңісінің церемониясын ұзаққа созғысы келгендей, аялай аймалаған күйі сүйе берді. Соршы дегендей тілін де тықпаламай, не кейбір еркектердей жұлып алардай сормай, еркін, әдемі, жұмсақ сүйеді екен. Мен бір би білмейтін жас биші секілдімін, ал ол әдемі бір бидің бар қыр-сырын жетік білетін мұғалім секілді. Өзіне тән махаббат би алаңына. Жоқ, жоқ, екеуміз де бір-бірімізді сүймесек, қандай махаббат болушы еді? Секс дейміз бе, әйтеуір еркек пен әйел арасындағы қатынастың биік алаңында мені дөңгелетіп бара жатты. Бір қатты сусап келіп, мөлдір бұлақтан құныға су ішіп жатқандаймын. Бір мөлдір бұлақтың зәмзәмін құныға жұтудамын. Айналам дөңгеленген ғажап дүние, көгілдір жасыл сәулелерге толы, мені тереңіне тартып барады. Есімді сәл жиған сәтте, неғып мені шешіндірмейді, әлде өзім бастап шешінуім керек пе деген ой жылт етті. «Марал, жүр, кейін, кеттік», – деген сөзді естігенде шын дүниеге қайта оралдым. Ол ентігіп тұр, шаштары қобырап кеткен, мұңды көздері тұнжырай қарамай жалт-жұлт етеді. Осыдан 5 әлде 10 минут, әлде жарты сағат бұрын Досбол емес, басқаша күйге түскен. Оның бойынан 25-тегі жігіттің екпіні де, өз күшіне сенімділігі мен өз ісіне деген мығымдылық та, мені көздерімен ішіп жеген еркектік құштарлық та, атмосфераны жайлап алған жанасқан нәрсесін ертіп жіберердей қызулық та бар және көздерінен бір іштей арпалыстың отын да шалып қалдым. «Неге басқа жерде?» – дедім оның құшағынан ажырағым келмей. «Мен шалбар киіп жүрген еркек емеспін бе? Сені төсекке шақырған мен, сондықтан иә менің үйіме, иә қонақ үйге барамыз». «Жоқ, жоқ, осы жерде. Маған сенен басқа еш нәрсенің де, ешкімнің де керегі жоқ», – дедім ұйқылы ояу жандай. Бір минутта жаңағыдай ләззатты шақтан ажырағым келіп тұрған жоқ. Менің ернім оның еріндерін өзі іздеп тапты. 35-ке келгенше еркекті өз бастамаммен сүйгенім осы шығар. Ал қолдарым ақылдың тыйым салғанына қарамай, оның көйлегінің түймелерін ағыта бастады. Оның қай кезде астымызға көрпе төсегенін қайдам. Мені аймалауын жалғастырып, шешіндіре бастағанда, ішімде арпалысып жатқан екі сезімнің бірі жеңіп, әлсіз қарсылығымды да қойып, оның әрекеттерін үнсіз қоштаумен болдым. Денем жанып күйіп, бір белгісіз әлемге тап болғандаймын. Япыр-ау, мені де пәленбай жыл күйеуде болған әйел дейді-ау, ал мынандай ғажап әлемге, тәтті кезеңге тап болуым бірінші рет. Өзімнің еркімнен тыс оның бұлшық еттерін сипалап, төсінен аймалап жатқанымды сеземін. Өзіме өзім ұқсамай кетіппін ғой деп ойладым. Мас адам секілдімін, бірақ 2-3 сағат бұрын ішкен әлсіз шараптың қызуы баяғыда кетіп қалған. Арамызда ең болмағанда бір жақты да сезім жоқ, оны екеуміз де мойындағанбыз. Сонда неге маспын деймін. Шынымен мен оны жақсы көріп қалғанмын ау деймін. Адамды білмей тұрып жақсы көру мүмкін бе дейді екінші ойым. Мынау сорлы денемнің еркіме көнбей, неге былқ-сылқ ете қалғанын түсінбеймін. Аузыма біреу тәтті әкеліп, дәмін жаңа тата бергенде, қайта тартып алардай шыдамсызданамын. Неге бастамай жатыр? Менің тілегімді түсінбегені ме? Мұндай кезде қимылыңа бақылау жасамайсың ба? Әлде ұят деген бір жаққа кетіп қалады ма? Әлде табиғат заңының алдында адамдар әлсіздігін мойындайды ма? Менің қолдарым еріксіз оның денесін сипалай бастады. Менің қолдарыма бүкіл жан тәнім ғана емес, бүкіл табиғат, айналамдағы қызылды жасылды ұшқындар, мені өртеп, жалынға орап талықсытып жатқан әлдебір күш, барлығы қосыла менің қолдарыма әмір еткендей. Оның бәрі күші сыртына шығып тұрған мүшесімен сезімге мас болғанымды күтіп тұрғандай. Төсекті аңсаған тәніме жақындап, бірер секундтардан кейін екеуміз бір адамға айналып кеттік. Мұндай да рахат болады екен-ау. Мен 10 шақты жыл әйел болып, бір еркекке бірнеше жыл әйел болып, үш еркекпен бір реттен болғанда, еркек пен әйел қатынасының мұндай тілмен айтып жеткізе алмайтын ғажайып тәтті жақтары болатынын неғып білмегем, көрмегем, сезбегем? 62 тамырым иіп, селдеген сезім бүкіл жан тәнімнің еш қалтарыс қуысын қалдырмай қамтып алып, бұрқ сарық қайнауда. Өмірімде бірінші рет миым да дос бос болып, ешқандай проблеманы ойламай, тек қана әйел болдым. Ол екеуміз ғажайып бір әлемде жүргендейміз. Тек ғажайып әлем және еркек пен әйел ғана бар. Екеуміздің жан-тәніміз бірігіп кеткен сондай, ажыраса алар емес. Ол маған көбірек ләззат сыйлағысы келеді, ал мен оған қалай ыңғайлы, жақсы болады деп ығына жығылудамын. Ондай әрекетті мені өлтіремін деп қорқытып, бұйырып та, көп ақша беріп те істете алмас еді. Ал бойыңды өртеген әлдебір селдеген сезім есіңнен айырып, не істеп не қойғаныңды білмейді екенсің. Ол менің ең бір жақын, ең бір аяулы адамыма айналған. Есім кіресілі-шығасылы, көздерімді ашуға шамам жеткен кезде оның жіпсіген маңдайына, кең кеудесіне, спортпен айналысқанның әлде айналысатынының куәсіндей бұлтылдаған бұлшық еттеріне, шырайланып күлімсіреген жүзі мен жұмулы көздеріне көзім түседі. Осы ләззатты сәттің ұзаққа созылуы оған ғана байланысты екенін сезінгендей, бойынан күші кетерде білінер-білінбес тоқтата қойып, екеуміз енген ғажайып әлемнің келесі бір қызығын көрсетеді. Арасында: "Ақ сазаным-ау, бұлқынған маралым-ау, сені бала туған әйел деп кім айтады, құлын мүшең бұзылмапты", – деп құштарлана аймалай түседі. Мен де сандырақтап, аузыма түскен нәрселерді айтқым келеді, бірақ айта алмаймын. Ұят секілді. Оған деген ризашылығымды, оны жақсы көріп кеткен сезімімді жасыра алмай, ол сөздер аузымнан еріксіз шығып кеткісі келеді, бірақ шығармауға тырысып жатырмын. Дәрігерлер мен психологтар айтатын еркек пен әйелдің арасындағы гармония әйел бастан кешетін, бірақ әлі өзі басым кешіп көрмеген ғажайып күйді осы шығар деп ойладым. Құдайым-ау, өзің кешір. Әйел атанып бұрын көрмеген ләззатты, ешкімді жақсы көрмей, не еркектің өзіме деген сезімін сезінбей, еш дайындықсыз бір-ақ сәтте бастан кешіріп жатқаным өңімде емес, түсімде секілді. Түс болса, түсім-ақ болсын, тек аяқталмаса екен, ең болмағанда созыла түссе екен деймін. Досболдың қимылымен бірге бойыма бір күш құйылып жатыр. Ол күш менің өмірді сүйе түсуіме, өмірде тек проблемалар мен қиындықтар, я даңғаза қызықшылықтар ғана емес, ешқандай ақшаға сатып әпере алмайтын, ешқандай байлық бере алмайтын тәтті ләззатты ғұмырға бергісіз әрі осындай ақылға сыйғысыз ғажап сәттері де болатынын дәлелдеп, көр, ізде, дәмін тат, ие бол деп итермелегендей болады. Қанша қиыншылықты бастан кешсем де, өмірді сүюші едім. Енді өмірге одан сайын ғашықпын. Досбол маған ләззат сыйлаған сайын мен өзімнің әйел екенімді жете сезініп, мен де оған тек әйел бере алатын ләззатты сыйлағым келді. Бұл сәттерде мен оның қандай тілегі болса да орындауға әзір едім, бірақ ол ештеңе айтпады да, өтінбеді де. Мен осындай оргазм дегенді екі-үш рет бастан өткізгеннен кейін ол мені біресе үстіне шығарып, біресе алдына алып, шырқ көбелек айналдырды. Оның қолдары кәдімгі ертектердегі айтылған сиқырлы таяқша секілді еді. Төсіңді аймалап сәл қысыңқырағаны да, денеңді соншалықты бір нәзіктікпен, жылылықпен әрі өзімсіне сипағаны да, өзінің қимылдарына икемдегені де, бәрінен де шебер еркектің қолдары сезіледі. Оның кезекті қимылынан тұншықтыра ерніме жабысып, даусының бір-екі рет оқыс шығып, аяқтарымды әнтек шалт қимылмен қозғағаннан-ақ бойындағы қуатын шығара бастағанын сезіндім. Өзінің шымыр, ет жеңді денесімен менің аппақ денемді жаба сылқ ете түсті. Менің махаббатсыз, сезімсіз айналысқан күнәмді ешкімге, керек десеңіз, анау терезеден жүзіп бара жатқан айға да көрсеткісі келмегендей жауып жатыр. Сөз арасында айтып қалған 90 килограмм салмағын қауырсын құрлы көріп жатқан жоқпын. Басым да, денем де жеп-жеңіл. Сонау жалын шашып тұрған 18-іме қайта оралғандаймын. Неге екенін білмеймін, қуанышым қойныма сыймайды. Мен оның термен жабысқан шашын саусақтарымен тарамдап, менің аймағыма өткен мүшесін жібергім келмегендей, топ-толық сандарымның арасында ішкі мүшелерімді көмекке шақырып, кетпей-ақ қойсайшы, сенің орның осы жер ғой дегендей қысып-қысып қоямын. Ол да ым деп сүйсіне дауыс шығарып қояды. Жыл мезгілі көктемнен жазға ауыса бастаған тамаша бір кез болады. Сол кезде орман арасындағы бір алаңқайда жатсаң, неше түрлі шөп иісі аңқып, мұрын жарады. Ал күн көзінің жаңа қызу алып келе жатқан беті сол кезде көк шалғынның үстінде маужырап, әлдебір ғажап күйге енесің. Оның жүзі дәл сондай болып жатыр. Маужыраған жүзінде қуаныш пен әлдебір бақыттылықтың сәулесі ойнап тұр. Ал менің жаным мен тәнімнен де қуаныш пен махаббаттың лебі есіп жатыр. Мен осындай күйге күн сайын, сағат сайын, минут сайын түскім келетінін түсіндім. Ол менің үстімнен жай ғана аударылып түсіп, жай ғана өбе бастады. Ендігі қимылы тіпті өзгеше. Бұрқ-сырқ қайнаған құштарлық та, алып ұшқан сезім, сумаңдаған нәпсі, көп уақыттан бері еркек құшағын көрмей сусыған іңкәрлік бәрі сабасына түскен. Тек еркек пен әйелдің бір-біріне деген ризашылығы, тояттану, мастану және өзіңнің әйелдік, я еркектік болмысыңды сезіну ғана ауада қалықтап тынып қалған. Мен осы екінші рет көріп отырған адамыма екінші рет қарыз болғанымды түсіндім. Оның әйел ретінде оянбаған әйел екенсің дегені маған көп нәрсені ұқтырғандай. Ол 10 жыл әйел болып, 2 бала туған әйелге еркек пен әйел арасындағы төсек ләззатын ұқтырған алғашқы еркек болды. Бір жауды жеңіп келгендей батырдай риза болып жатырсың ғой дедім. Айтқым келгені басқа еді. Мен оны ұнатып қалғанымды түсіндім, бірақ оны өзім мойындағым келмеді. Тіпті олай ойлауға да қорықтым. Әрине, сендей оянбаған әрі қызуқанды әйелмен болу оңай дейсің бе деді. Мен екі бетім дуылдап отырып оған шындықты айттым. Онымен бірге болуымның басы да соңы да осы шығар, енді көрмеймін деп ойладым. Ол шындықты айтпақ түгел өзім де мойындағым келмеген. Оның үстіне білмеймін, көздерімді алақанымен басып баяу бастағаным есімде. Мен сенімен бүгін төсекте алғаш рет болсам да, бұл түннің ләззаты бірнеше айларға, мүмкін жылдарға жететінін білемін. Мен мұндай күйді ешқашан кешкен емеспін. Күйеуіммен де, басқалармен де. Осы жерде артық ашық кеткенімді біліп мүдіріп қалдым. Сенің не сиқырың бар, өзімді де түсіне алар емеспін. Бұрын төсек қатынасын тек еркектерге арналған нәрсе деп ұғатын едім. Енді басқаша екенін білдім. Қарамаш ұяламын деп, оның кеудемде жатқан басын құшақтап, шаштарын ұйпалақтаумен болдым. Ол мені құша түсіп, сенің жан тәніңнің құпия кілтін тапқаным ғой деп бауырына баса түсті. Біраздан соң екеуміз ғажайып дүниенің құшағына қайта ендік. Ол менің құшағымда ма, әлде мен оның құшағындамын ба, әйтеуір құшақтасып жатып тәтті ұйқыға кетіппіз. Ертеңіне ұйқыдан тұрғанда оның менің көздерімдегі мен іздеген еркек сенсің деген тұнып қалған сырды оқымасын деп көздерімді алып қашып, оған тіке қарамауға тырыстым. Екі рет көре сала құшағына құлағаным, махаббатсыз, сезімсіз айналысып, енді оған деген сезімімді жасыра алмай үздіге қарап тұрсам, ұят-ай, масқара ғой, не деген жеңілтек әйел еді демей ме, ештеңе сездірмей, салқын қоштасып қаламын деп ойладым. Ал өзім бүгін үйленейік десе де, жалаң аяқ қол ұстасып кетейік десе де әзір едім. Шіркін-ай, артымнан жылдап жүгірген анау шыбынша үймелегендердің бірі неге ол емес деп қапаландым. Ол тұрып, киініп, жуынып келіп, шашымнан сипап отырды. Марал, сен мені кешір деді, даусы тұтыға шығып. Ол маған бір үкім, бірге өткізген түніміздің ләззатын бұзатындай бір нәрсе айтқалы тұрғандай, бойымды қорқыныш биледі. Ондай тәтті шақ неге тез өтеді деп ойлағанша болған жоқ, оның даусы алыстап барып талып естілді. Мен өзіме ешбір әйелді жақсы көрмеуге, сүймеуге уәде бергенмін. Керек десе әйел біткеннен кек алуға бекінген едім. Менің жүрегімде жара бар, жас жара, қаны әлі сорғалап тұр. Мен сүйген әйел мені 20 жыл бойы алдап келіпті. Пәк қыз болып шықпаса да, оны кешіріп, үлкен жүрекпен, селдеген сезіммен сүйіп едім. Ал бірақ 18 жыл бойы өз балам деп келген баламның өзімдікі емес екенін тосын білуден артық қайғы бар ма? Бұдан артық не сорақылық болушы еді? Бұл әйелдер тарапынан болатын ең ауыр қылмыс емес пе? Баламның ауыр операциядан шыққанына қарамай ештеңе түсіндірмей үйден шығып жүре бердім. Сол кеткеннен мол кеттім. Әйелім бәрін түсінді, ештеңе демеді. Баламның менікі емес екені сол операция кезінде анықталған. Бала қанының группасы менің де әйелімнің де группасымен сәйкес емес. Менде қазірде бейтаныс адамды бір көргеннен қандай адам екенін танитын қасиет пайда болған. Сен таза, мөлдір бұлақ секілдісің. Сенің жаныңды жаралағым келмейді. Қош бол. Сенімен қоштаспасам, сені сүйіп қалуым мүмкін. Маған уақыт керек. Мен сенен емес, үлкен сезімнен қашып барамын. Мен енді ешкімді сүйгім де, жүрегім мен жанымды қинағым да келмейді. Қош. Ол есікті жаппастан шығып кете берді. Артына тұра жүгіргім келген, ойыма келген әлдебір нәрселерді айтқым келген, қасымда қал дегім келген, саған маңдайы торсықтай ұл туып беремін дегім келген. Қиын сәттерде оның мойнына асылып, қорғанышым барын сезініп, құшағында тұрып шағынып жылап алғым келген, қуаныштарыммен бөліскім келген. Ол жұмыстан келгенде анамның үйренгенің өзіңе жақсы, істегенің бізге жақсы деп үйреткен тамақ түрлерін алдына қойғым келген. Соңғы кезде қойып кеткен қасы көзімді сәл бояп, әдемі иіс су жағып, қасында жайнап жүргім келген. Бірақ оның бірін де айта алмадым. Әлде айтқым келмеді, әлде тыңдайтынына сенімді болмадым. Ол кетісімен есікті жауып, неге екенін білмеймін, қатты жылап қала бердім. Еркектердің өздері түгіл көлеңкелерін де көргім келмейді, аттарын да естігім келмейді. Мен Досболды бір жерден шыға келеді ме деп әлі күнге күтіп жүрмін. Моншаға барған сайын оның көзқарасын іздеймін. Қиналған сәттерімде де оны іздеймін. Қол ұшын созып бір қалтарыстан шыға келетіндей. Түндерде де кірпіктерім айқаспай, тек соның құшағын аңсаймын. Балаларымның әкесі де сол болса деймін. Айлар өтіп жатыр, одан күдерімді үзгім келеді. Өзіме өзім күн сайын есеп бергенде, біз махаббатсыз тек төсекпен айналыстық деп жұбатпақ боламын. Сол түннен бері кеудемде пайда болған жалынды өшіре алмай, өзіме өзім ызаланамын. Бірақ бір нәрсені анық сездім. Маған одан басқа ешкім де керек емес. Шыбынша үймелегендермен болмақ түгілі, сынамақ түгіл аттарын да естігім келмейді. Досболдың бір келетінін жан дүниеммен сезіп, әр күнімді үмітпен қарсы алып жүрмін. Келмесе іздеймін. Оны табуға белімді бекем буғанмын. Ол 4-5 аялдама жерде тұрамын деген. Білдірмей кездейсоқ кездескен боламын. Оны сүйетінімді қалай да ретін тауып білдіремін. Сүйетінін айту тек жігіттерге ғана тән бе? Оны айтуға тек еркектер ғана құқылы ма? Сүйетініңді білдіру қылмыс емес қой. Мен Досболды тауып, біз бір-біріміз үшін жаралған жандармыз деймін. Оны іздеп тауып қосылатынымызға сенімдімін. Сәл кештеу болса да, біздей жандардың бір-бірін жолықтыратыны қандай.